Ассалаумағалейкум, қадірменді спорт жанкерлері. Қазспорт телеарнасында Олимпет КФЛ премьер лигасының 9-ші турына шолуды және сол тур аясында матчтарда соғылған голдарды назарларыңызға ұсынбақпыз. Және орталық ойындардың бірі деуге болады. Атырау Астана арасындағы өткен матч бұл ойында жалпы бір ғана гол ойын тағдырын шешті. Және бұл ойын тағдырын шешкен гол алғашқы таймда орын алғанын айтқымыз келеді. Сонымен әуелете асырылған пас 17-ші минутта қауіпті сәт туындаған, алайда астаналық команда қақпашысының қуанышына орай бұл жерде қауіпті сәт голсыз аяқталған еді. Дегенмен одан кейін барып патраулықтар шабуылдарын тоқтатпады, алыстан бағытталған соққы ғажап голға ұласуы мүмкін болған. Дегенмен де бұл жерде де біраз дәлдік тұрғысында кем кетік болды, және осылайша елордалық команда тағы да бір голдан аман қалған еді. 25-ші минутта тағы бір алыстан бағытталған соққа. Бұл жерде де сәл ғана қисып кеткенін айтқымыз келеді. 28-ші минут, және осы бір стандартты жағдайдан белорусиялық Николай Сигневич 13-ші нөмірдегі Атырау командасының ойыншысы өзінің маусымдағы кезекті голын соқты. Бұл Сигневичтің 3-ші голы еді. Бұған дейін Сигневич Ақтөбеге және Қызыл Жарға қарсы өткен ойындарда көзге түскен. Әтірге маусым басынан берге Атыраудың ең үздік сұрмергенде дәл осы Сигневич. Және 90 минуттың қорытындысы бойынша Атырау командасы нағыз орталық ойын бұл Ақтөбеде өтті. Ақтөбеде ел чемпиондары ордабасына жергілікті команда қабылдаған болады. Бұл командалардың арасындағы ойында көпшілік күткендей қауіп сәттер аз болған жоқ. Қызықты сәттер аз болған жоқ. Десе де соғылған голдар мүлде орын алмады. Бекхан Шайзаданың да Игор Шацкийдің де қақпасына қауіп төндірді. Және тағы бір тамаша соққы Несіптің орындауында бұл жолда қақпадан сәл ғана қисып кеткенін айта кетейік. Самародов бір сағаттай уақыт артта қалған кезде есеп ашуға жақын болған. Жалпы алаң иелерінің орындауында бірнеше шабуыл өзінің лайықты бағасын ала алмады. Және ақырында 94 минутқа созылған матчта есеп ашылмады. 0-0 Ақтөбе мен ордабасы мықтыны анықтай алмады. Тағы бір ойын. Қайсар өз алаңында Елорданың екінші командасы жеңісті қабылдаған. Жеңіс бұл екінші лигадан көтерілген ұжым екенін жақсы білесіздер. Және бұл ойында да жалпы бір ғана гол ойын тағдырын шешті. Бастапқы минуттарда қонақ командада қауіп төндіруге тырысқан. Алайда ойындағы жалғыз гол 22-ші минутта соғылды. Гол авторы Руслан Юденков. Беларусиялық қорғаушы соққан гол Қайсар командасының жеңіске жетуіне жеткілікті болды. Бұған дейінгі маусымда мақтаралды өнер көрсеткен Руслан Юденков командасы үшін өзінің екінші голын соқты. Себебі бірінші турда Қайсар Ақтөбеден жеңілген кезде бірде үш есебімен Юденков сол ойында да көзге түскен болатын.
Дейтурган менде алангелері одан кейінде бірнеше мәрте қарсыластың қақпасын дәл көздегі тұрысқан мен ойын соңында есеп дәл осы күйінде қалды. 1-0 Қайсар жеңіске жетті. Жетсу Талдықорғанда Нұрдәулетовтің командасы қызыл жарды қабылдаған еді. Осы маусымды керемет бастаған Жетсу командасы турнирлік кестенің екінші бөлігінде келе жатқан қызыл жарды жеңуге бар күшін салды. Қауіп сәттер қанша болғанмен неше мәрте туындағанмен де бәрбір гол орын алмады. Әрине, алаңгерлері көп шабуылдады, көп соққы жасады. Және осындай керемет мүмкіндіктердің бірінде 25-ші минутта есеп ашуға өте жақын болған. Алаңгерлері Чурахон Бабахановтың қақпасынан саңлау таба алмады. Сөзсіз Арсен Зиукаевтың командасына да қақпасына да көп қауіп төнді. Али Алиев бұл жерде күйіп пісетіндей жағдайлар расымен де ойын барысында өте көп болды. Виктор Брага 76-шы минутта алаңнан қуылды. Бұл ойында голдан гөрі енді сары қағаз көп болғаны белгілі. Жетсу тіпті жеңіске қарағанда жеңіліп қалуға өте жақын болған. Себебі қызылжарлықтар расымен де керемет ойын өрнегін көрсетті. Көп шабуылдады. Қауіпті соққылардың бірнешеуін орындады. Алайда сонда мүмкіндіктердің бірінде пенальти белгіленген. Және команда капитаны бұл пенальтиді пайдалана алмады. Али Алиевтің командасы осылайша керемет ойында нәтижесі қайтты 0-0. Келесі матч Қарағандыда Шахтер стадионында өтті. Жергілікті команда Қостанайдың тобылын қабылдаған еді. Андрей Финонченконың командасы Милич Чурчичтің ұжымына қарсы өнер көрсетті. Және Шахтер турнирлік кестенің көш соңында келе жатқан ұжым болған. Яғни 13-ші сатыда орналасқан командада бұл ойын алдында небәрі 4 ұпай ғана еді. Ал тобыл 12 ұпаймен турнирлік кестенің жоғарғы бөлігіне жақын тұрған еді. Қостанайлықтар керемет шабуылдардың бірінде есеп ашуға жақын еді. Дегенмен Цуприков бұл ойында расымен де өзінің мықтылығын дәлелдей алды. Өзінің бұрынғы командасына қарсы ойында Цуприков командасын бірнеше мәрте голдан аман сақтап қалды. Ал бұл матчтағы жалғыз гол 37 минутта соғылды. Колумбиялық Каньяс команды капитаны осылайша өліп келген допқа бірінші етті дағыны
Покатил в тынгах пасынан саңлау тапқан еді алыс бұрышта. Бұл Каньястың маусымдағы екінші голы. Жалпы Шахтер командасының үшінші голы екенін айтқымыз келеді. Керемет соққылардың бірі 59-шы минутта жасалды, бірақ қақпадан қисық кетті. Есеп 1-0. Және бұл турды қорытындылаған Елмай Қайрат арасындағы матч. Рафаэль Оразбахтин мен Андрей Карповичтің тәлімгерлері жасыл алаңда кім мықты екендіктерін анықтауға кіріскен. Елмай жалпы бұл маусымды керемет бастады. Және ойынды да керемет бастап, не бәрі екінші минутта гол соғуға жақын болған. Алайда қақпа бағанасы қонақтарды голдан сақтап қала білді. Бірінші таймда есеп ашылмады. Және екінші таймда голда соғылған. 55-ші минутта Қайрат командасының ойыншысы Жоау Паулу есеп ашты. Жоау Паулудың бұл 9 ойындағы 3-ші гол еді. Бұған дейін Қызылжардың қақпасына және Ордабасының қақпасына гол соққан. Алайда соңғы секундтарда Елмай командасы да қарап қалған жоқ. Перцух таразы басын теңестірді. Юрий Перцухтың бұл маусымдағы екінші голы. Бұған дейін Жеңістің қақпасына гол соққан. Осымен бүгінгі шолуымыз тәмам. Қадірменді көрермен, 9-шы турда соғылған голдардың реті осындай болды. Назарларыңызға рахмет.